Бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге Баку KZ. Және де бүгін мен Helix Jump деген ойын ойнайтын боламын. Бұдан мен 248-ші уровеньге жеттім. Көп ойнамаймын негізі достар. Ойнауды ұмытып қалғанмын. Кішкене қатады арасында. Достар, менен көп видео шықпай кетті, ренжімеңіздер. Қолым босамай жүр соңғы кезде. Достар, сіздерге қазір бір баг көрсетіп жіберетін боламын. Мына жасыл неден бүйтіп жан-жағына айнала берсеңіздер, ол ала береді. Соңғы кезде алсаңыздар жетпей қалуы мүмкін. Жетпей қалуы мүмкін болғанда соңында баг болып қалуы мүмкін достар. Ускорение ең соңында алсаңыз, келесі уровеньге жететін, келесі уровеньге жететін бір не болмай қалады достар. Атын айта алмай тұрмын. Ой. Достар, бұл ешқандай да чит емес, взлом емес. Кәдімгі оригинал түрі. Міне қазір багты бір қолдан жіберейік. Ой, келмей қалды. Қазір 255-ші уровеньге жеткен кезде видеоны аяқтауым мүмкін достар. Достар, әзірге лайк басып каналға жазылып отырыңыздар. Подписаться деген қызыл кнопка болады, соны басыңыздар. Сосын жанында қоңырауша болады, соны да басыңыздар. Егер менен видео шыққан кезде, менен видео шығатын болса, сіздерге баратын болады. Сол кезде бірінші болуға тырысыңыздар. Көп видео түсірмеймін. Көп видео түсірмеуім мүмкін достар. Достар, ендеше видеоны жалғастырайық. Қатып қалды менікі. Арасында қатып қалады, ренжімеңіздер достар. 250. Достар, менде клаш кірмей қалды. Ертең түсіруім мүмкін. Болмаса келешектегі демалыста түсіруім мүмкін достар. Достар, сиқыр жасайын ба, сиқыр? Қазір 251-де тұр ма? Енді қараңыздар, қазір 255-ке жетіп қалады. Фокус, мокус, труляла деп па? Міне достар, 255 болып кетті. Қатып жатыр. Мә, өлмей қалдым достар. Қызылға тиді, бірақ өлмей қалдым. Ұтылмай қалдым. Қазір 260-қа жетейік. 260-қа дейін барайық. Менің рекордым 250 мың ба, сондай достар. Сондай бір нәрсе. 250 мың ба. Қазір содан 250 мыңға жетіп көретін боламыз рекордтан. Рекорд неше? Қарап жіберейік. Міне лучший рекордымыз 249 мың. Қазір достар кішкене қатып жатыр енді, оған мән бермей ақ қойыңыздар. Бұны бірінші рет ойнап тұрған адам қиын болады ше. Енді достар, бірінші рет ойнап тұр екен, соларға қалай ойнайды екен деп қарай бердім. Бірінші рет ойнайды екен, бірақ біріншісінде қиын болады. Сөйтіп үйреніп кетесіздер достар. Мен бұны 2 рет өшірдім, 1 рет бар өшірдім, сосын қайтадан жазып алдым. Ой, қата берді. Қазір бір уровень қосып көрейік енді, 257 өтіп көрейік. Ой, бір. Достар, осымен видеомыз аяқталды. Лайк басып отырыңыздар, каналға жазылыңыздар, подписаться деген қызыл кнопканы басыңыздар. Сосын Қасында қоңырауша болады, соны басыңыздар, достар. Ал ендеше, сау болыңыздар.